Биыл Маңғыстау мен Ақштың сыртқы сауда айналымы 5 есе өсті. Бұл туралы Нұрлан Ноғаевтың Қазақстан Республикасындағы Ақштың төтенше және өкілетті елшісі Дэниел Натан Розенблум бастаған делегациямен кездесу барысында белгілі болды. Тараптар экономикалық өркендеу, жасыл энергетика мүмкіндіктері, өңірдің әлеуметтік экономикалық әлеуеті, Транскаспий көлік бағытын дамыту мен қолдауға байланысты мәселелерді талқылады. Ақш Маңғыстау облысының сыртқы сауда қатынастарында маңызды рөл атқарады. Соңғы жылда екі ел арасында тауар айналымының жалпы көлемінде өсім байқалады. Бұл көрсеткіш автомобиль бөлшектері, өнеркәсіпке арналған жабдықтар, тұрмыстық техника және ұялы телефон сияқты импорттық тауарларда көрінеді. Өңірде экономиканың түрлі салаларында американдықтардың қатысуымен 15 кәсіпорын тіркелген. Қайырлы күн, мәртебелі елші мырза, Маңғыстауға қош келдіңіз, қадамыңыз құтты болсын. Маңғыстауға келгендегі жоспарлаған іс-шараларыңыздың барлығы ойдағыдай өтуге тілекшімін. Осы мүмкіншілікті пайдалана отырып, құрметті елші мырза, өз тараптарыңыздан да жоспарлаған келетін инвесторлар болатын болса, немесе қандай да іс-шараларыңыз бірге атқаратын болса, біз сізді шақырамыз. Өзара ынтымақтастық жағдайында, өзара тиімді шарттарда қызмет атқаруға біз дайынбыз. Осыны сіздің қаперіңізге беремін. Ақштың төтенше және өкілетті елшісінің төрағалығымен келген делегация мүшелерін өңірдің бірегей табиғи ресурстары Каспий теңізінің орналасу жақындығы қызықтырған. Сондай-ақ Маңғыстау ландшафтының алуан түрлілігі мен осындағы жалпыұлттық маңызға ие киелі ескерткіштер таңдандырған. Айта кетейік, дәл осы артықшылықтарының арқасында Маңғыстау Қазақстандағы 10 негізгі туристік бағыттардың біріне кіреді.